Мен отасқаныма 16 жыл болды дейді. Күйеуімді жақсы көремін. Бірақ ол менің көңілімді көп қалдырады. Көбісін ұмытып та кетемін. Балаларымның қасында жер қылады. Ол ашуланғанда сөз қайтармаймын. Сөйлесем таяқ жеймін. Кейде шаршап түңіліп кетемін. 5 балам бар, не істеуім керек дейді. Әйел адамдарға Алла Тағала сондай бір нәзіктікті, ақылды, даналықты берген, біз кейде соны орнында қолданбағандықтан, оның жолын іздеп таппағандықтан кейде еркек күйеулеріміздің сондай мінездеріне сабыр қыла алмай жүреміз. Бірақ Алла сізге сабыр берсін, оңай емес. Өйткені көркем мінезді жігітке беріңдер қыздарыңды деп бекер айтылмаған ғой. Енді сіз сондай біле алмай қалдыңыз, немесе жол жөнекей өзгерді ме, күйеуіңіздің мінезі өзгерді. Бірақ сіз егер жақсылап өз өзіңізбен жұмыс жасайтын болсаңыз, мінезі жаман күйеудің өзін жуасытып, қай жерде бұғып қалу керек, қай жерде үндемей қалу керек, қай жерде өткізіп жіберу керек, қай жерде айтып қалу керек, соның бәрін өлшей алатындай, соның бәрін қолдана алатындай даналық ол әйелдердің бойында бар. Егер сіз сол даналығыңызды оятып, ізденіп, қарап, ақыл егелерімен, ғылым егелерімен, психологтармен ақылдасып отырып зерттейтін болсаңыз, Ахиллестің өкшесіндегі тесік деген секілді әрбір жігіттің жүрегінде әлсіз тесігі бар. Оны жақсылыққа пайдаланасақ жақсы. Ал өкінішке орай оны кейбір келіндеріміз жамандыққа да пайдаланып кетуі мүмкін. Әйел адам қаласа, сонау аң патшасы арыстанды тамақ беріп жүріп тізесіне ұйықтата алады. Әйел адам қаласа, сиркте алты құлаш анаконда жыланды судың ішінде бірге билете алады. Сондықтан әйел адам бірінші Құдай сізге денсаулық берсін, сабыр берсін, жақсылап ойланып, қарап, ізденсеңіз, күйеуіңіздің есірік мінезін басып, есін кіргізіп, және өзіңіз қалағандай жақсы қарым-қатынас орнатуыңызға мүмкіншілігіңіз бар. Алла сізге сабыр берсін.